Қазақ киносының алтын қорындағы фильмдер алдағы 3 жылда толықтай сандық жүйеге көшірілмек. Оны жүзеге асыру мәселесін талқылаған кино саласының майталмандары алдымен маңызды деген туындыларды іріктеу қажет дейді. Ол үшін арнайы жұмыс тобы жасақталмақ. Ең бастысы табысты туындылардың көркемдігі және бояу жоғалмау керек. Сонымен қатар отандық туындыларға жауапты қордың жоқтығы да айтылды. Сандық жүйенің артықшылығы фильмнің сапасы сол қалпында ғасырлар бойы сақталады. Оған қоса кез келген адам қажетті киносын ғаламтор арқылы көре алады. Ұлттық киномыз ол үлкен бір рухани байлық. Қыз жібек десек те, Шәкен Аймановтың кинолары десек, ол енді 60-70 жылдары жасалған. Оны мына сапалы түрде сақтау ол үлкен бір техникалық жұмыс.